Қазақстандағы әйелдер бедеулігінің басты себебі сапасы жасалған операциялар. Экстракорпоралды ұрықтандыру емханасына тәжірибесімен бөлісу үшін келген германиялық маман осындай пікір айтты. Сәйкесінше, ана болудың жасанды жолына жүгінетіндер саны артып барады. Тілшіміз Кәусар Аяпбергенқызы тағдыры түтіктен бастаған сол бүлдіршіндердің төртеуімен танысып келді. Табиғаттың адам баласына сыйлаған ең үлкен бақытты періште сәбиді құшағына қысып, құшырлана иіскеу. Ең үлкен сезім ол ананың балаға деген ұлы махаббаты. Ал жаратылыстың жазылмаған заңы мен сол бақыттан құр қалған, қағылған жандар не істемек? Бұл сауалдың жауабын мүмкіндігі шексіз медицинадан табасыз. Асыр салып, зыр жүгірген мұна періштедей қыздармен соңдарынан ерген сәбидің өзге балаларда не шайырмашылығы жоқ. Бірақ өмірдің есігі олар үшін ерекше ашылды. Табиғаттың ең күрделі құбылысына медицина араласты. Бұл төрт бүлдіршін экстракорпоралды ұрықтандыру тәсілімен дүниеге келді. Қиын болды, бірақ 10 жыл күтіп, сосын 4 жылдың ішінде 4 баланың анасы бірдей болдым. Туған кезде олар денсаулығын жақсы болды. Салмақтарын 2 килограммдай, 2 килограммның арасында болды. Қазір денсаулығы өте жақсы. Қыздар өсіп бара жатыр, 3-ші сыныпқа барайын деп жатыр. Сегізге келген қыздар бірдей киінгенімен бет келбеттері, қылықтары, қызығушылықтары тіпті үлгерімдері үш түрлі екен. Келешекте үшеуі үш мамандықтың тізгінін ұстамақ. Мектепте тек қана біз үшеміз, екі әспіз. Біздің өзіміздің әрқайсымызда достарымыз бар. Мен өскенде әнші болғым келет Аружан мұғалім, Аяжан сүретші. Мыңдаған жанияның өшкен үмітін сөнген шырағын қайта тұтатқан эко тәсілі Қазақстанда 20 жыл бұрын пайда болды. Тағдыры түтіктен басталған алғашқы нәресте бүгінде 19 жаста. Тең құрбыларынан оза шауып әлемдегі алдыңғы қатарлы университет Оксфордта білім алып жүр. Ал оның соңынан ерген тағдырлас бауырларының саны бүгінде 15 мыңға жетті. Дегенмен әрбір 5-ші жания бедеулікке шалдыққан Қазақстан үшін бұл аз көрсеткіш екен. Шетелдік мамандар болса, жағдайдың бұлайша ушығуын өздерінше топшылайды. Қазақстанда операциялар сапасы жасалатынын байқадым. Өйткені қарапайым соқыршекті алғанда хирург әйелдің келешегін ойламай, жатыр маңындағы аналық бездерін күйдіріп тастай деген. Одан соң бұл жақта инфекциялар көп, түтікшілер жабылып қалады дегенмен қазақстандық әйелдер Еуропаға қарағанда бала көтеруге ерте кірісетіндіктен олардың мүмкіндіктері жоғары. Денеден тыс ұрықтандыру тәсілін қолға алғандардың ісі ерлікпен пара-пар. Себебі бұл саланың мамандары елде оқытылмайды, ақпарат жеткіліксіз. Құрылғылардың бәрі сырттан әкелінеді. Қол байлау болған кедергілер әлі де жетерлік. Ең басты қиындығымыз бұл осы денеден тыс ұрықтандыру бағдарламасына келген жанұялардың зерттеу әдістерінің көптігі. Ол оның ішінде 60-70% қажет емес зерттеулер. Бізде ол заң жүзінде бекітілген, мынандай зерттеулерді өту керек, мынандай анализ тапсыру міндетті. Қазақстанда эко тәсілімен түтіктен бала өсіретін 20-ға жуық емхана бар екен. Мамандар сөзіне сенсек, оларға жүгінген ерлі зайыптылардың 40% алғашқы жылы-ақ сәби сүю бақытына ие болады. Кәусар Айыпбергенқызы, Аманжол Байғазин, 24 кезет.